Мен Жамбыл Ақылбаев атындағы мектеп гимназиясының директорының тәрбие жөніндегі орынбасары Нағметов Амандық Амангелдіұлы. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді 9 сәуір мемлекеттік тіл күні мерекесімен барша қазақ елін шын жүректен құттықтаймын. Қазақ тілдің мәртебесін асқақтату, биіктету біздей жас буынның парызы деп есептеймін. Қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың «Соқ жүрек» поэзиясын қабыл алыңыздар. Қалай соғасың қан жүрегім, соғасың әл өмірім бар білемін, демала ғой байғұсым, демала ғой, бұл тірлікте құмарым қанды менің. Мазалама кеудемді ойнақ салып, қал жоқ менде көнетін қайраттанып, қанша мерет суындың қайнап барып, қанша мерет тірілдің жайрап барып. Мен сені әлсіретіп алдым білем, болмашы нәрселерге айдап салып. Өртенбей қалып едің от жалыннан, көзде батқан кімдердің оқтарынан. Қорқам сенен қан жүрегім, әлсіреп ойып-тойып соққаныңнан. Түсінем сенің қажып тұрғаныңды, соқ жүрек бұзбай соққан ырғағыңды, сыңғырлаған сиқырлы үн еститін, бұрап қой босап қалған сымдарыңды. Қалай соғасың қан жүрегім, білмеймін қанша өмірім қалды менің, торға түскен торғайдай боп барамын, қаршығадай самғаған алғыр едің.